2020 жылдан кейін Орталық Азия қай бағытта, қалай дамиды, қазіргі бағыт-бағдары қандай? Оксфорд университетінде осы мәселелер талқыға түсті. Академиялық қауым өкілдері, сарапшылар, дипломаттар мен студенттер іргелі саяси, экономикалық үдерістерге тоқталды. Ұлыбританиядағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы әңгімелейді. Кездесу Оксфордтағы Жібек жолы қауымдастығының алаңында өтті. Бұл қауымдастықты университет студенттері ұйымдастырған. Пікірталас 2020 жылдан кейінгі Орталық Азия деген тақырыпта өтті. Жиналғандар Орталық Азияға қатысты барлық мәселелерге, оның ішінде Қазақстанның саясаты, экономикасы, қауіпсіздігі, мәдениеті және біліміне қызығушылық білдірген. Бұл шара әрбір ұлт үшін маңызды мәселелерді талқылауға бағытталған. Орталық Азия өзге елдермен қатар алға ұмтылып келеді. Алда мүмкіндіктер мен өзгерістер дәуірі басталады. Бүгінгі кеште біз климаттық өзгерістер, экономикалық әртараптандыру туралы айтып жатырмыз. Осылайша әр адамның өз пікірін еркін білдіре алатын форум ұйымдастырғымыз келді. Кездесуге Қазақстанның және Өзбекстанның Ұлыбританиядағы елшілері Ерлан Ыдырысов пен Әлшер Шайхов қатысты. Жиналғандар Орталық Азияның ішкі және сыртқы вектордағы бүгіні мен болашағы туралы қызықтырған сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Қазақстан мен Өзбекстанның өзара қарым-қатынасы орнатып, дамып жатқандығы ерекше әсер қалдырды. Менің зерттеу тақырыбым шөлдегі үдерістерге, су мәселесі мен қуаңшылыққа арналған. Бүгін осы екі тақырып қозғалып, өзіме қажет ақпарат алдым. Оксфорд университеті әлемнің ең озық және беделді оқу орындарының бірі саналады. Бұл білім ордасының түлектері адамзат тіршілігінің бүкіл саласында зор жетістіктерге жеткен. Бүгінгі таңда оқу орталығы қабырғасында 10 шақты қазақстандық білім алып жүр. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.